Ассаламу алейкум, ардақтаған эфирде бірінші Қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Облыс әкімдігіндегі жиында парламент палаталарын біріккен отырысында айтылған елбасының тапсырмалары талқыланды. Президент атқарушы билікке осы жылдың соңына дейін аймақтардағы жалпы ішкі өнім көсімін 2.1%-ға дейін жеткізуді міндеттеген болатын. Жылыту қазандығы жарылып, 9 адам үйінің астында қалған Шахан елді мекеніндегі тұрғын үйдің басшысы 4 жылға сотталды. Біздің денсаулығымыз өз қолымызда. Қарағандыда дәл осы ұранмен денсаулық фестивалі өтті. Облыс әкімдігіндегі жиында парламент палаталарын біріккен отырысында айтылған елбасының тапсырмалары талқыланды. Президент атқарушы билікке осы жылдың соңына дейін аймақтардағы жалпы ішкі өнім өсімін 2.1%-ға дейін жеткізуді міндеттеген болатын. Бүгінде берілген тапсырма бойынша жоспар құрылған. Енді белгіленген жоспарды өңірдегі шенеуніктер орындауы тиіс. Елбасының бірінші тапсырмасы қоғамдық санан жаңғырту бағдарламасын жүзеге асыру төңірегінде болды. Облыс әкімінің айтуынша облыста 275 шара жүзеге асырылуда. Жалпы сомасы 7 миллиард теңгені құрайтын жобалар іске қосылған. Оның ішінде 4 миллиард теңгеге жеке инвестиция салынған. Бұл жобаның орындалысын бақылау аймақ басшысының орынбасары Асылбек Дүйсебаевқа жүктелді. Ал 90 айында келесі жылға арналған жоспар белгіленуі қажет. Басты назар жоғары нәтиже беретін бағыттарға аударылмақ. Глава государства поставил задачу обеспечения экономического роста. Мемлекет басшысы экономикалық өсімді көбейтуді тапсырды. Жалпы ішкі өнімді 2.1%-ға дейін өсіруді міндеттеп отыр. Тапсырма аясында биылғы жоспар құрылды. Енді осы жоспарды орындауға тиістіміз. Келесі бағыт тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту мәселесі. Ел президенті бұл саланы потенциалды инвесторлар үшін тартымды болатындай жасауды, мемлекеттік жекеменшік серіктестік механизмдерін кеңірек қолдануды ескерткен. Бұл ретте облыс әкімі Еуропалық қайта құру және дамыту банкімен ынтымақтастық орнату мүмкіндігін талқылау керектігін атап өтті. Сондай-ақ жиында аграрлық өнеркәсіп кешенін дамытуға да ерекше көңіл бөлінді. Это вовлечение в оборот неиспользуемых пахотно-пригодных земель. Бұл бағдарлама аясында бос жерлерді игеру, егістік алқаптарға майлы дақылдар мен бұршақ секілді ең қажетті дәнді дақылдарды егу, мал шаруашылығында жем өндірісін үдету керек. Мал басы азайып барады. Ауыл шаруашылық кооперативтері тек қағаз жүзінде ғана жұмыс атқарып жатыр. Бұл кооперативтердің қалай құрылып, қаншалықты қызмет атқаратынын бақылаңыздар. Сонымен қатар аппарат жиында туризм мәселесі де қарастырылды. Ерлан Қошанов Балқаш, Приозерск қалаларында, Ұлытау және Қарқаралы аудандарында туристерді тарту үшін инфрақұрылымды дамыту жоспарын құру тапсырды. Жиналыс соңында аймақ басшысы елбасының тапсырмасына орай барлық күшті жұмылдырып, жергілікті атқарушы органдар барынша ынтамен және бірлесіп жұмыс істеу керектігін ескертті. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда қазан айында қаланың солтүстігі мен шығысында айналып өту жолдарының құрылысы басталады. Айналып өту жол учаскесінің жобалық сметалық құжаты мемлекеттік сараптамадан өтті. Ұзындығы 49 шақырымды құрайтын трассаның құрылысына 46 миллиард теңге жұмсалады деп жоспарлануда. Бұл мәліметтер облыс әкімдігінде өткен аппарат жиналысы барысында мәлім болды. Салынып жатқан жаңа жол учаскелері транзиттік көліктерге қаламызға кірмей шаһар көшелерін айналып өтіп кетуге мүмкіндік береді. Облыс орталығынан тәулігіне шамамен 22 мың автокөлік жүреді екен. Қарағандының солтүстік айналма жолы орталық оңтүстік көліктік өткелін қайта қалпына келтірген соң сұрыптау станциясы арқылы өтетін болады. Ал шығыс айналма жолы Қарқаралы жол айрығынан басталып, Үштөбе кенті арқылы Алматы трассасына қосылады. Қыркүйектің 6-сында конкурс ұйымдастырылған. Осы айдың 20-сында жеңімпаздар анықталады. Жаңа автожолдың құрылысы қазан айында басталып, 2019 жылы аяқталуы тиіс. Айналма жолға қаржы республикалық бюджеттен бөлінеді. Жол 4 бөлікке бөлінген. Әр учаскені жеке құрылыс компаниялары бөлек салатын болады. Байқауға 14 компания қатысты. Сонымен қатар аппараттық жиында республикалық маңызы бар жолдың жөнделуі де талқыланды. Сондай ақ Астана Теміртау трассасын қайта қалыпқа келтіру жұмыстары аяқталды. Жол қолданысқа берілген. Ал Теміртау Қарағанды бағытын жөндеуді аяқтау үшін әлі 13,5 шақырым жолға бетон құю қажет. Теміртау Қарағанды күре жолында жұмыс атқарып жатқан мердігер компания оңтүстік карелик сондо фирмасы. Ол 42-тің 12-сінде жұмысқа кіріседі. Барлық бағыттардағы орташа жөндеу жұмыстар 42-тің 20-сында аяқталуы тиіс. Ал жол жиектеріндегі жұмыстар қазан айына дейін жалғасады. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Ал жылыту қазандығы жарылып, 9 адам үйінің астында қалған Шахан елді мекеніндегі тұрғын үйдің басшысы 4 жылға сотталды. Мұрат Сүлейменов қауіпсіздік ережелері сақталмаған жұмыстарды атқарып, абайсызда кісі өліміне әкеп соқтырды деп айыпталған еді. Бірақ жылыту қазандығы жарылған көпқабатты тұрғын үйдің басшысы жазасын шартты түрде өтейтін болады. Екі бірдей бап бойынша кінәлі деп табылған Мұрат Сүлейменов соңына дейін кінәсін мойындамаған болатын. Азамат орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылмаған көпқабатты тұрғын үйде жылыту қазандықтарын орнатуға жергілікті атқарушы орган өкілдері мәжбүрлеген айтады. Ал жойқын жарылыс болған тұрғын үйдің төрағасынан өзге жауапқа жергілікті әкім бастаған тағы 4 шенеунік тартылды. Олар қызметте тиісті әрекет етпегендер үшін кінәлі деп танылды. Барлығына шартты түрде 2,5 жыл жаза кесілді. Сот шешіміне сай, шенеуніктер қайғылы жағдай болған тұрғын үйде өрт қауіпсіздік ережелерін сақтамағанын біле тұра қол қусырып отырған екен. Тұрғын үйдегі жылыту қазандығы қаңтардың бір күні жарылған еді. Кесірінен 9 адам қайтыс болып, тағы 2 тұрғын жарақаттанған болатын. Шахан трагедиясын Қарағанды облысының арнайы прокурорлар басқармасы жарты жылдан астам уақыт тексерген екен. Сот шешімімен Мұрат Сүлейменов кінәлі деп танылды. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 63-ші бабына сәйкес азаматқа 4 жыл шартты түрде жаза кесілді. Сондай-ақ айыпталушыға пробациялық бақылау тағайындалды. Сот үкімі заңды күшіне енген жоқ. Латын әліпбиіне көшу туралы кеше ғана басталған парламент тыңдалымына қатысты барша Қазақстан жұртшылығы өз пікірін білдіріп жатыр. Жаңа қаріпке көшуді тіл тазалығы мен ұлт құндылығын сақтап қалу жолындағы батыл қадам деп санайтын тіл мамандары жаңа әліпбиді көпшілік талқысынан кейін ғана қолданысқа беру керек деген ұсыныс айтуда. Латын қаріпі 100 миллион түрік халықтарының басын біріктіретін бірден бір қозғаушы күш. Жаңа жүйенің қазақ тіліне аларынан берері көп. Осылай деп пікір білдірген облыстық тілдерді оқыту орталығының аға әдіскері Жұпар Ырысқұлқызы, тәуелсіздік алғалы бері қаншама талқылау мен сараптаудан өткен латын қаріпін қолданысқа кіргізу аса қажет дейді. Себебі жаңа әліпби әлемдік сұраныстарға жауап беріп қана қоймай, көптен бері айтылып жүрген тіл шұбарлығынан арылуға көмектеседі деген үмітте. Біздің тіліміз шұбарланып бара жатыр ғой қазір. Шұбарланғанда да не жазуда, не сөйлеуде біз орфографиялық үндестігімізді сақтамаймыз. Дыбыстардың әуезділігі, сөздің үндесімі бұзылған. Осыдан келіп біздің тіліміз қатайып бара жатқандай ма деп ойлап қаласың. Кейбір журналистердің сөзін тыңдасаң да ақнұр дегенді ақнұр деп тағы да басқа мысалдарды келтіруге болады, өстіп айтып жатады. Енді латын әліпби енгенде менің ойымша ең бірінші кезекте осы тіл шұбарлығынан құтылатын сияқтымыз, соған тәуба дейік. Екінші мәселе, енді әлемдік өркениеттің көшіне ілесеміз десек, жаһандану заманында біз ел қатарлы ғылымға, білімге өз үлесімізді қосамыз, өзіміздің орнымызды табамыз десек, әрине бұл жаңалықтан құр қалмауымыз керек. Латын алфавитіне көшу дейтін мәселені көп болып қолға алып қостауымыз керек. Қарағандылықтар жаздың соңғы шуақты күндерін күтуде. Дегенмен соңғы күндері облысымызда сақталып келе жатқан жауын шашын мен суық жел арқа жеріне қоңыр күздің салқыны жақындағаннан хабар бергендей. Әбүйір болғанда қазгидромет мамандары аптаның соңына қарай күн ысып, ауа райы қайта жылынатынын айтуда. Қарағандыда күздің қоңыр салқын күндері 4 күн бойы жалғасын табуда. Жаяу бұрқасын, ызғарлы қара жел және жауын шашын қала тұрғындарын әбден тондырды. Мұның бәрі жайдары жаздың бітіп, қыстың жақындап келе жатқанын байқытады. Синоптиктердің мәліметінше ауа райының күрт өзгеруін полярлы атмосфералық фронттар арктиканың суық фронттарға жалғасуымен байланыстырады. Сондай-ақ орталық Қазақстанда кемінде 2 күн бойы күркіреп жаңбыр жауады. Сонымен қатар облыстың солтүстік өңірлерінде түнде аяз болады. Циклон, который определял вчерашнюю. Кешегі және бүгінгі ауа райын анықтаған циклон шығысқа қарай ауысады. Бірте-бірте қысым күшейе түседі. Ол бүгінгі суық фронтальдық учаскелердің әсері. Алайда біз жоғары қысымды аймаққа жақындаймыз, яғни ауа райы жақсарады. Дегенмен алдағы демалыс күндері аймағымызға шуақты күндер қайта оралып, күн жылынады деп күтілуде. Қарағандылықтар да 42-тің ортасынан қазан айының басына дейін күн жылы болатындығына үмітті екендіктерін айтады. Жақын арада күн жылынуға тиіс. Бір-екі күнде күн жылынады деген ойдамын. Күн жылынса қуанышты болушы едім. Айжарқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Біздің денсаулығымыз өз қолымызда. Қарағандыда дәл осындай ұранмен денсаулық фестивалі өтті. Қала тұрғындары орталық мәдени және демалыс саябағында сондай-ақ достық алаңында өткен флешмобтар мен спорттық сайыстарға қатысты. Аталмыш фестиваль Қазақстанның салауатты өмір салтын қалыптастыру қызметінің 20 жылдығына орай ұйымдастырылды. Әртүрлі аурулардың алдын алу үшін адам ағзасын үнемі шынықтыру қажет. Шынығудың арқасында денсаулық қоршаған ортадағы температураның күрт өзгеруіне бейімделеді және организмнің жұқпаларға қарсылығын жоғарылатады. Ұйымдастырушылардың айтуынша денсаулықты сақтауда уақытында және дұрыс тамақтанудың маңызы зор. По всей республике проводится фестиваль здоровья. Республикамыздың барлық аймақтарында денсаулық фестивалі өтуде. Шараны халықтың денсаулығын жақсарту мақсатында ұйымдастырып отырмыз. Қазіргі таңда адамдардың көбісі семіруден зардап шегуде. Мысалға айтатын болсам, семіздікке шалдыққандардың 23% жасөспірімдер болса, 24% бүлдіршіндер. Сол себепті де жас кезінен бастап дене шынықтырумен айналысуға көп көңіл бөлу керек деп ойлаймын. Фестиваль аясында тақырыптық флешмобтар мен спорттық жарыстар ұйымдастырылды. Сондай-ақ достық үйінің алаңында ұйымдастырушылар қала тұрғындарына қан қысымын өлшеуге және қант пен холестериннің құрамын тексеру үшін қан тапсыру мүмкіндігін берді. Фестивальға жиналған барлық халық үшін медициналық қызмет тегін түрде көрсетілді. Как можно больше посвящать свое время теперь не гаджет. Біз қала тұрғындары мен қонақтарын ұялы телефондар мен компьютерлерді көп қолданғанның орнына дене шынықтырумен айналысуға шақырамыз. Тым болмаса өздеріңіз үшін күнне бір мезгіл серуендеп келгендеріңіз дұрыс деп айтқым келеді. Сол кезде ғана өз денсаулықтарыңызды сақтап, одан ары жақсартатын боласыздар. Шараның мақсаты әр азаматтың өз денсаулығы үшін жауапкершілігін арттыру, салауатты өмір салтын ұстануға және халықты зиянды әдеттерден аулақ болуға шақыру. Фестивальға жеңіл атлетикалық манеж бен фитнес-клубтың қызметкерлері қатысты. Олар қала тұрғындарына түрлі жаттығулар түрлерін көрсетті. Айдана Несіпбай, Дастан Жанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындайы болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-56-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүресінші.